келген Гүлбаршын мен Бексултан танысамыз деп отырған сияқты. Гүлбаршын мәз әйтер. Мәзін. Айтарың бар ма, Гүлбаршын? Жеттім арманыма, рахмет. Негізі. Я танысып көреміз, танысамыз. Деген шешімді қабылдап жатыр. Жоқ, мынандай дүние болу керек та. Бағана айтып жатыр ғой, до этого неге үміткер болып келмедің? Неге осыға дейін деген сияқты. Енді ол нәрсе, мен сұрағаным, машинада келатқан кезде үміткермен бәрі нормалды ма? Да, осы-осында. Мен өзім ішімде ғана ой болды сондай. А, үміткер, онда өзің айттың да, типа, а, бопты онда үміткермен нормалды болса. Егер үміткермен таныс жалғаса бергенде мен ешқандай ортаға кірмейтін едім. Оны білеміз ғой. Негізі Гүлбаршынды алғашқы көрген кезде бір ойың болды ма? Сүйкімді қыз екен, танысып көруге болады деген сияқты. Қашан пайда болды жалпы бұл ұшқындар? Таразға баратқан кезде. Сол жақта. Нұрланды әдейі түсіріп өткен жоқсың ба сен? Жоқ, Нұрланды әдейі түсіргенде жоқ, жоқ, ондай дүние емес. Біз қайтамыз деп атқан кезде, мен звондадым Гүлбаршынға. Бірге алып барғаннан кейін мен уақытысын айттым. Мысалы, ол мынандай дүние болды да, қайтып баратқан кезде бір рет мен Нұрланға айттым, Таразға барып қайтайықшы дедік. Гүлбаршын машинада болды да, а, сіздер сол уақытта шығасыздар ма, мен де шығам. Таксимен кете берейін дегендей қылды. Сонымен айттым, ей, таксимен кеткенде ілесіп жүрсе бізбен бірге бара саласың. Потом сенбі, жексенбі ма, воскресенье қайтамыз дегендей қылды. А онда мен де қайтамын деді. Содан кейін мен өзім хабарластым. Барлығын өзім тарапынан болды негізі. Апарып тастағаннан кейін сен таксимен шығасың ба әлде бізбен ба? Біз осындай уақытта кетіп баратырық деп едім. Нұрлан, негізі мен қалуым керек, бір тірліктерім шығып қалды, басқа жаққа баратын болды деп. Ендеше қызға енді ұсыныс жасасаңшы, айтпесем бөлек-бөлек жеке дара өздеріңізбен өздеріңіз шешім қабылдап отырсыздар. Сондықтан егер қарсы болмасаң алдағы уақытта танысып көрсек, бұйырса бәрі жақсы болсын деп тілек іштерінен әумин деп отырыңдар, біреудің біреуі тілегі қабыл болып кетер. Әумин демейді ғой көп адам негізі. Кім әумин демейді? Жарайды, әумин дейсіздер ме, демейсіздер ме, өздеріңіздің шешімдеріңіз іштей ойлап отыра беріңіздер. Біз енді ұзаққа созбай ақ қояйық, иә, ақыры танысқыларыңыз келіп отырған сияқты екеуіңіздің. Ендеше не істейміз? Сырласу кафесіне жіберейін бе, бірақ қажеті қанша оның, иә, қажеті жоқ сияқты. Өйткені Тараздан келе жатқан кезде 4 сағат бойы сырласып қойған сияқтысыздар ғой. Онда әдемі кездесу болсын деп айтамын да. Бексұлтан, Гүлбаршынды орнына жайғастырды, өзің де орныңа жайғас. Рахмет. Гүлбаршын бақытты. Дәл қазіргі түрін камераға түсіресіздер ме? Еділді түсінбей жатырмын да, жаңадан бер бізді көре алмай жатыр ма? Қайта-қайта жарнама кезінде тесіп жатсын. Еділмен Гүлбаршынның жақсы эмоциясын көріп, алдынан бер 4 үміткерінен деп отқаннан Бексұлтан. Жоқ, жоқ, Димашпен де дәл осындай эмоцияда жүрген, одан кейін бірақ Бексұлтан пайда болып тұр ғой өмірінде. Жарайды. Оның бәрін кейінірек талқылайтын боламыз. Жаңа Біржан мен Анель ортаға шығады деп уәде еткен едім. Келе ғой Анель. Ей, сұлу қыз, сұлу қыз. Жарасып тұр сөзіміз, қалдырмайын. Жайғас Анель. Кешелі бері көңіл күй жоқ, Анельдің дыбысы да шықпайды. Жыларман болып отырсың ғой, екі күн болды, не болып қалды? Біздің негізінде Жан екеуміздің арамызда кішкене мәселелер туындады. Танысқан, таныс бастағандарыңыз кеше ғана ғой, қай уақытта туындап бастады? Кеше ғана болғанмен Камила ханым бізде енді көбінесе байқасаңыздар, менде көбінесе негатив қой, халықтан көбінесе менде хейт, менде да. Сол жағынан Біржан, сол жағынан көбінесе көңіл сол жағына да. Типа, сенде көбінесе хейт бар, көбінесе фейк аккаунтпен жазады бізге нелермен. Біржан екеуміздің арамызға түскісі келе ма, білмеймін. Көбінесе мен туралы жамандап жазатын пікірлер бар да, соған Біржан көбінесе сеніп қалады. А, не деп жазып жатыр? Біржан өз шыққан кезде айтып берсін. Өзімен бірге айтқың келіп отыр ма? Шақырайық ендеше Біржанды, келіңіз. Сәлем Біржан, қош келдің. Сау сырмақ, қалдарыңыз ба? Амандасуларыңыз суықтау болды, бірақ мәселелер бар деп айтып жатырған еді Анель, онсыз да. Не деп жазып жатыр? Көрермендер, хейтерлер. Негізі эфирде айтылмайтын тақырып еді ол. Неге айтылмайтын тақырып?
Енді өзі бастап, біз алдын күні сөйлескен болатынбыз. Алдында еферге ортаға шыққанан кейін, сол күні ғана кездестік. Одан кейін Біржан өзің жұмыстарымен басқа қалаларға кетті. Одан кейін субота күні Біржан осылай фейк аккаунттармен көбінесе жазып жатыр. Сол рас па деп сұрады. Сіздер енді не деп жазып жатқандарын айтпасаңыздар, ендеше бұл әңгіме түсініксіз болады мүлдем. Не деп жазу мүмкін? Көбінесе енді Біржанға айтып жатады, Анель сыртта басқа жігіттермен сөйлесіп жүр, эфир біткенін күтіп жүр, Анель, сенімен өтірік ойын ойнап жүр. Эфир біткеннен кейін басқа жігіті бар, Анель сол жігітпен бірге кетеді, сен жайында қаласың деген сияқты пікірлер жазып жатырды. И Біржан менен оны субота күні сұрады, мен үшінші болғым келмейді, егер де шынымен де сондай жігітің болса, онда жақсы жолың ашық дегенде айтып жатырды. Мен айттым Біржанға, мен қаншама халықтың алдында отырып, мен ондай сәрекет жасайтын қыз емеспін ғой дедім. Мүмкін енді сондай адамдар айтылады, жазылады, ол маған да жазылады ондай көбінесе, мен бірақ мән бермеуге тырысам ол нәрсеге. Өйткені дәлелсіз, ешқандай бір нәрсесіз жаза беретін нәрсеге мен сенгім келмейді да. Содан кейін Біржанға түсіндірген болатынмын ол кезде, бірақ Біржан кішкене көңіліне алып қалған сияқты, сол кезде сөйлеспей қойды өзі. Хабарластым, тұтқасын көтермеді, одан кейін жазып жібердім, оқып жауап қайтармаған болатын. Содан кейін енді мен де қайта-қайта жазып Біржанның мазасын ала бермейін дедім да. Жазған жоқпын, мен де мазасын алғым келген жоқ Біржанның. Одан кейін кеше түнде өзі жазып бастады. Сөйлестік, мен айттым, онда ештеңе жоқ. Мен осы жобада өзім бақытымды тауып, осы жобада ұзатылып кеткім келеді. Ешқандай да жоба біткенін күтіп жүрген жоқпын. Менің жобаны бітіргенімді күтіп жүрген ешқандай да жігіт жоқ. Оның барлығы жалған ақпарат деп айтқан болатын. Неге сразу бермесіз? Осы ақпараттарға қалай сенесіз? Дәлелсіз болғанда, ол мен де ақымақ емеспін ғой. Әр нәрсені айта беретін, майда шүделерге бүйтіп көңіл аудара беретін адам емеспін ғой. Одан да басқа да тірліктер бар. Бұл жерде маған андай ой келіп отыр да, айтып жатқан сөздеріне қарап шам. Қазір көріп жүр ғой, Жаңыл ханның настроениесі қандай, ожігенің өте көңілді болып жүр да. Сол фейковый страницаның бәрін Жаңыл хан ашып, өзі жазып жүрген сияқты. Бұл кісінің істейтін ісі жоқ қой басқа. Сол фейковый бәрін ашып, сол негатив жазып қой. Байқаған нәрсемді айта өтсем болады ма? Біржан, сен сыртта барлығымен амандасып жатқанда Жаңыл ханмен ерекше амандастың ғой, қимастық сезіммен. Екеуің орталарында Жаңыл хан жоқ па әңгімелеріңде? Жоқ. Что-то түсініспеушіліктің арасында Жаңыл хан жоқ па? Жоқ, ол ер азамат. Не, атын атамай ақ қоямын, просто қазір ол басқа әңгіме да, ол просто мына жақта басқа әңгіме, қазір Жаңыл хан қарай ой салып қойып отыр да негізі. Жоқ, Біржан, қазір сен тоқташы, қазір ол мәселені былай шегере тұрақшы. Не, қандай ер азамат, нені айтқым келмей отыр, не деп жатсың? Оны айту керек пе жалпы? Айта бер. Енді бастап қойғаннан кейін қызық. Жалпы негізі оны айтқым келмеген, оны сыртта да шешіп алуға болатын еді, бірақ енді сол мәселе уже 2-3 күнге созылып жатыр да, сосын мен айттым, маған фейктан көп жазып жатты да, өйткені Айбек екеуінің араларында бірдеңке бар деген сияқты. Кім екеуінің арасында? Айбек. Айбектің жүрмейтін жері жоқ. Сол осы реакцияны күткім негізші, бірақ енді оны... Айбек қой ол, Айбек. Не дейсің, Жаннұр? Айбекке қатты мән берудің қажеті жоқ, ол бар, біресе жоқ адам, оған вообще мән бермей ақ қойшы, Айбекте адам жоқ деп ойлай берші болды. Жұлмаған қасық сияқты жүрмейтін жер жоқ. Негізі негатив бар деп жаңалық аштыңдар ғой сендер. Мен негізі мына жерде Анельге айтқым келіп отыр, неге сен күресіңді кәдімгі соңына дейін жеткізбейсің? Соңына дейін жетпейсің ба, күреспейсің ба, сезімің білдірдің ба, күреспейсің ба енді? Не бәле мынау? Біржан деген біреудің фейк аккаунттан жазатындарға сенбей, өзінің сөйлесіп жатқан, танысып жатқан қызға сену керек қой айтқан сөзіне. Иә? Сөйтіп мен сен жақ бойына аяқ қарасам? Біржан болса ол просто жоқ. Немене өз ара қырылып кеттіңдер? Мен айтып алайын да, ол не үшін мен андай нәрсе емес қой ол. Бір нәрсені аласып, сразу соған көңілім алып, сонымен страдать етіп отыратын адам емеспін ғой. Сізде дәлел бар ма? Менде уақытым жоқ оған. Просто мен бір екі рет қана кездесу болды ғой бізде. Екі рет кездесуде Айбек звондай береді да, сосын мен сұрақ қойдым, не үшін звондай береді?
Айбек осы жерде отырғанның барлығына хабарласады ғой. Еділде көреді, еділде сұрайды, не болып қалды, тыныштық па деген сияқты. Мен айтам, тыныштық ғой, енді өзімен барлығына бірде қатысушы болып отырғаннан кейін, енді осы жерде барлығына хабарласады. Маған ғана емес, барлығына хабарласады Айбек. Жол, совпадение ма, просто екі рет хабарласады да, бір біздің... Мен түсінем, Камилаханым... Екі рет хабарласады, и маған фейк аккаунттан жазады да. Екеуінің араларында бірденке бар дейді, и саған да хабарласады, совпадение ма әлде? Мен жүндемеспін ғой, жерде отырып алып, ондай бір нәрсе істеп отыратын. Біржан, бұл жерде ара жігін ажыратып алайықшы, бұл нақты қызғаныш па, жоқ әлде бәлездеу ме? Бәлездеу емес, мен таңдаған адам ол... Қызғаныш демек? Жоқ, қызғаныш демес, бізде ондай қатты әлі сезімде жоқ қой, просто қалайтсам болады. Қалай сипаттап бересің бұл реакцияңды? Жоқ, просто некрасиво, да? Неприятно болып тұр ғой бұл жерде. Біржанның айтып отырған әңгімесі. Неприятно дегенде мен айтуынша қазір Жанғалиға кешірім өтінемін сөзіңізді бөлгеніміз үшін. Бірақ та мен таңдаған ер азаматыма адал болатын қызбын. Иә, жоқ, адалдықты. Мен сұрақ қоя кетейінші Біржанға. Біржан, ассалаумалейкум, брат, иә. Мына жақташы негізі Анель өзі звондаған жоқ қой Айбекке. Айбек өзі звондап жүр ғой, болды ғой. Жоқ, Мейлуға қарашы, Еділ. Айбек өзі звондады, анау қылды, мынау қылды емес. Айбек негізі көкірегі ойы, көзі ашық азамат қой. Ортада таңсыз болып. Көзі ашық болса Шынар мен кімнің ортасында да түсіп. Тыңдашы, мен айтып алайыншы, өтініш аяғына дейін. Содан кейін сені тыңдаймын, ә? Айта қойшы, бұл мысалға көкірегі ойы, көзі ашық азаматтың бірі ортада таныстық болып жатыр Біржанмен. Біржанға ол неприятно мысалға. Мен біреуіне звондамаймын осы жердегі. Қатысушылардың біреуіне қоңырау шалмаймын мен. Ал кофе сап ойшы сонда. Мен Жаңылханға да звондамаймын, хабарласпаймын мысалға. Негізі бар ғой. Мысалға да ол хабарласа беру деген нәрсені мен де түсінбеймін. Біржанның айтып отқан әңгімесін мен толықтай құптап отырмын негізі. Қайта-қайта звондай берудің керегі жоқ негізі. Біржан, өзің де қолға алып Айбекке бір ауыз өзің де сөйлессең болады негізі. Айбек, мен мына жерде таныстығым болып отыр. Маған ұнамайды ол нәрсе Айбекте. Біржанның претензиясы Айбекке болу керек, Анельге емес. Сен неге Анельге ренжисің? Неге оны блокировать етесің ба? Не істедің? Анельді ренжіттің ғой сен. Конечно, түрі осындай болады. Екі күн депрессияда отыр. Неге сен жігітші? Жігітпен нетпейсің? Жоқ, жігітші дейтіндей, мен түсінбеймін ол. Екеуінің араларында не бар, не... Ол неге звондайды? Мен түсінбеймін, мен... А что ты выясняешь тогда, Анельмен? Неге сен дәлел сұрамайсың? Жоқ, бірінші мен адамнан сұрауым керек қой, мысалға. Ол қандай ойы бар, жалпы қандай, не істеп жүрсіңдер деген сұрақты. Бірінші Анельге қойып барып сөйлесуім керек қой. Мен Біржанға айтқан болатынмын, екеуміздің арамызда ештеңе жоқ. Мен Айбекпен дос ретінде араласқанмын, артық онда ешқандай ой жоқ. Мүмкін дос ретінде хабарласқан шығар, ода тұрған ештеңе жоқ. Жеген сөздерінен кейін Біржан екі-үш күнге жоқ болып кетеді. Екі-үш күнге емес, бір күнге. Қанша уақытқа? Бір күнге. Бір күнге. Бірақ неге ренжідің? Сол нәрсеге енді неге басынан бастап айтпадың деген нәрсесіне ренжіді. Мен а сен басынан бастап не айту керек едің, жоқ нәрсені қалай айтасың? Мен соны айтып тұрмын. Басынан бастап ендеше Анель отырып саған бітсін да, мен Олжаспен ешқандай байланысым жоқ, Марғұлан мен де байланысым жоқ, бәрін онда тізбектеп айтып шықсын қатысушыларды. Жоқ, мен Біржанның ренішін бір дұрыс емес деп айтпаймын. Жарайды, сөйлесіп жүргеннен кейін мүмкін ол да дұрыс шығар, бірақ та Біржанға айтқым келеді да, мен ештеңе алдында дәлелдегім келмейді. Жоқ нәрсені мен дәлелдегім келмейді. Және де мысалы айтқым келеді, мен өз таңдаған адамыма адал бола аламын. Жоқ, тоқташ, мен мұнда вообще Біржан саған айтқым келіп отыр, нар тұлғалы жігітсің, мынау енді болмайтын әңгіме. Мысалы өзің айтып отырсың, менде қызғаныш бар ма деген, сен қызғаныш емес, значит сенің өзің де қызға сезім болып тұрған жоқ, ондай артық. Екіншіден дұрыс айтады, Айбектің звондағанын көріп тұрсың, сен қыз өз алдыңда тұр да мысалы. Қыз сенімен адалмын деп айтып отырғанын түсініп отырып, сен лучше шынымен де еркекше Айбекке звондап просто айтуың керек еді, бауырым, мен осылай қазіргі болашақ жігітімін, даже жарымын, осылай не үшін звондап жүрсің, нақты сұрап алуым керек еді. Егер шынымен сезімдерің болса, жаңа өзің айтып отырсың ғой, мен араласпай қояйын, ақ жол деген сияқты, егер солай тура бетін айтуың керек еді Айбекке, оның қызы келіп добить етіп анау мынау деп одан кейін ренжіп бір күн еркебұлан, иә еркебұлан, просто мынандай нәрсе ғой, қыз повод бермесе еркек адам звондамайды. Мен мысалға ақымақ емеспін ғой, мысалға Балназымға мен звондамаймын ғой, мен ақымақ емеспін, өйткені ол араларында бір әңгіме бар. Сен сонда маусымдас қыздарыңа хабарласпайсың ба мүлдем? Ешқашан? Ешқашан мүлдем хабарласпайсың? Мен жазамын тек қана. Енді бір бірдеңе қажет болған кезде хабарласасың ғой? Қажет болғанда ғана жазамын, ал былай мен күнде хабарласамын. Бірдеңе қажет болған шығар Анельден, бірдеңе сұрайын деген шығар, кім біледі енді. Осы мәселені сылтауратып, таныстықты тоқтатып кетер ме екен Біржан, жарнамадан кейін білеміз. Thank you.
Баржан Анельді қызғанып жүрме білмейм, айтеру бірақ экс-қатысушы Айбек екі рет хабарласқан екен, оның үстіне фейк-аккаунттан біреу жазған екен, Айбекпен бір арағатынасы бар сияқты деген. Әңгімелерден кейін жігіт түсініксіз жағдайда отыр, ренжіп отыр, және Анельді де ренжітіп отырған сияқты. Негізі кеше эфирді қарамаған шығарсың, жұмыста болдың ғой себебі. Анель мүлдем көңіл күйсіз отырды, кәдімгідей назға не болып қалған деп, бір дыбысы да шыққан жоқ. Бұл жағдай жалпы сендердің арағатынастарың Анель үшін өте бағалы болып жатыр. Сен үшін тіпті эфирден кетуге де дайын еді, білесің ғой? Және басқа бір ақпарат болса мейлі, бірақ Айбек мәселесінде осында үлкен дау шығарған өз басыма бір күлкілі келіп отыр. Өйткені ол Айбек, енді Айбекті біреудің баласы, мен оны жамандамаймын, жаман деп. Бірақ Айбек өзі сондай, көпшіл ол сондай. Анаға анда жазады, мынаға анда жазады, бәрі мен бірдей хабарда жүргісі келеді. Ол бар ғой анау, көмек сұрасаң астындағы көлігін ала жөнеле барып, кәдімгідей әрбір жанға көмектесуге де дайын, барып қымыз ішіп айтам десең де барады, кәдімгідей барлығын істейді да, өзі сондай, көпшіл жігіт ол. Оны жамандағаным емес, ол бір жақсы қасиеті шығар, сондықтан бір білмеймін енді. Мен бұл мәселеде Айбек мәселесі маған негізі білмеймін енді, қызғанатын дүние емес. Қазір бір минут, енді бізде бүгін Жаңыл хан мен Олжас көрініс көрсетеді, көрсетпейді деп жатырмыз ғой енді. Көрсете ме екен, көрсетпей ме екен, мүмкін қазір дайындалып келер ме екен, кім біледі? Барыңыздар, дайындалып келіңіздер. Шығатын есікті Жаңыл хан таңдады, артынан Олжас кетті. Бұл жерде де Жаңыл хан тізгінде. Жарайды, негізі бұлай шығып кету керек еді. Сосын Камил ханым алдында айтты ғой, тізгін менің қолымда деп. Негізінде өзінің қолында болған барлығы. Мен Біржан не айтса да, мен негізінде Біржанға барлығына я деп көнген болатынмын. Біржан тіпті де өзінің инстаграмына да салды ғой. Не деп салды? Соңғы рет келуім эфирге деп. Бүгін ба? Иә. Ей, Жаңыл ханнан жоқ кеткен ба саған? Жоқ, жоқ. Андай нәрсе де, просто мен эфирде негізі, эфирде енді андай көп сөз, андай қиын екен да негізі өзім. Енді Біржан, сен бір қызықсың, сен сырттан келген адам емессің. Иә, білем осы. Сен осы жерде бір жылға жуық кәдімгідей қатысушы болып отырған жарқын қатысушылардың бірі едің. Біраз интриганың арасында сен жүрген едің. Менің есімде 4 маусым басталған кезде ең бірінші кәдімгідей қатысушылардың арасында сезім бар деген дүниеге сен айым екеуін кәдімгідей ортаға шыққан едіңдер. Менің есімде оның барлығы. Сондықтан сен бір мына жерде жатырқап, ойбай, мен ондайды көтере алмаймын, қатысушылардың пікірін көтере алмаймын, көрерменнің пікірі маңызды деген сияқты әңгімелерді айтпай ақ қойсаңшы. Сол дұрыс, сол да енді ол да дұрыс шығар, бірақ енді андай жұмыс бар, и болашақта андай арманға деген қадамдарды кішкене не болып жатыр да, андай бір кедергілерін кішкене келтіріп жатыр. Қандай кедергілер келтіруі мүмкін? Мен білем мәселе неде екен. Мен де бортсерік болып жұмыс істедім. Мен де сен сияқты осылай үміткер болып келіп жүрдім. Мен де қорыққан едім, жұмысыма бір кері әсерін тигізіп кетер ме екен, қалай болар екен деп. Бірақ түзу келем, түзу кетем, ештеңе білдірмейміз, және менің жұмысыма да ешқандай зардабын тигізген жоқ мысалға. Сен де түзу кел, түзу кет, Айбектерден қызғанба. Қызғанатын адам емес қой. Енді сенен шығып тұрған, просто сенен шығып тұрған әңгіме ғой. Мысалға, алдында келген кезде ағыңнан жарылып, бүкіл өзің ішкі жан дүниеңді ақтарып айттың, мына жерде ше уақыт жоқ. Мен ерте бастан мысалға әйел алғым келеді деген ақ лебіздерің тыңдадық осы жерде ше. И болмайтын бір түймедей нәрседен бір проблема создавать еткің келіп тұрған сияқты, былай сырт көзге солай көрініп тұр. Біржан, негізі ше? Жәке, былай да, просто мен бұл тақырып вообще қозғағым келмеген. Жалпы мен өзім білмедім да, бүгін мен өйткені басқа қалада болдым да, 2 күн басқа қалада болдым, и мен телефон вообще авиарежимде болды, мен вообще ештеңе көрген жоқ. Мен келем да, мына жаққа мынандай нәрсе болып жатыр да, тақырыпты Анель ортаға өзі шығарып жатыр. Мен оны шығарғым да келген жоқ, шынымды айтайын. Иә, Біржан, өйткені ол маған проблема емес жалпы. Мен жоқ, бір амалсыздан танысып отқандай кейіп көрсетіп отырсың да, енді қазір мына әңгімені. Мен сөйлеп отырмын негізі. Анель, сен неге мында үндемей бір Айбек звондады деп, Біржан аға негізі қызғанатын орны бар жалпы айтқаны, бірақ Анель, неге сен оны жасырып отырсың?
мен бір негіз ақпаратты білем, Камила ханым. Сыртта мен Айбектен жалпы естіген болатынмын, жалпы сөйлесін емес, бәріміз отырдық қой, сол кезде естіген болатынмын. Анель екеуі сыртта сөйлесіп жүр. То есть Айбек, мен түсінгенім бойынша, дәлел былай да бар, Айбек маған былай айтты да, Анель мені жақсы көреді, жобада қатысушы отырған кезде де жақсы көрген болатын деп айтқан болатын. Енді қазір айтып отыр да, Айбек звандай береді, енді понятно ғой, екеуі сыртта сөйлесіңдер. Жалпы маған Айбектің өзі айтқан болатын. Ойым дұрыс, ойым бөлініп кетті. Неге сенем, потому что әлінгеден жазады ғой, звандай. Тыңдаңдаршы, неге сондай сыртта жүрген адамның хайпына түсіп қалай бересіңдер өздерің? Мен отырып алып, онда айтайын, мында отырып алып, анау маған ғашық, мынау ғашық, мынау маған бидеп айт, олай болмайды. Біржан, конкретно айтам, қыз сенің жанында ол, Айбектің жанында емес, или там басқа қалада емес, сөйлесе алмаймын дейтіндей. Айбектен бір қорқатындай емессің, дәу денең бар мысалы айтқанда ше. Жоқ, шынымен де, просто айта салу керек. Ей, сосын жанандай бір жерден естігем, көргем, өсек там, анау болмайды олай. Просто қазір ол қызға ауыр тиеді конкретно айтқанда. Әзірпен келісе. Жаудырған еді, өтірікті. Ақыр аяғында өтірік болып шықты. Ешқандай қарым-қатынасы жоқ екен. Тек қана экс-қатысушылар болып бір жерге жиналғанын Айбек менің қызым деп есептеп қалыпты. Білмеймін. Сен онда мына жерде отырған қыздардың барлығын менің қызым деп есептейтін шығар ол. Анель, бұл ақпаратқа не деп айтасың? Не қандай жауап бересің? Өйткені бір жанға ұнамай қалды. Ақтала алмайды. Үндемей отыру, үндемей отыру, ақтала алмайды дегенде, аяулым, бұл жерде сен келіп алып, нан барлығын айтып жатырсың ғой, мен бір жанды таңдадым ба, нақты мен бір жанды таңдағаннан кейін, бір жанмен бірге болғым келеді ары қарайда. Және де Айбекпен бірге қосып, керек емес, Айбектің де сыртта өзінің қызы бар, сөйлесіп жүрген қызы бар. Сондықтан да қоса берудің, сендер отырып алып, мына жерге бір-бірлеріңді қосып жатсыңдар ғой, ананы анаған қосып, мынаны мынаған қосып, ол нәрсе керек емес. Ана жерде дәлелдеп бере аласың ба бір жанға нақты мысалы? Бір жанға айтқан болатынмын, сенің көзінше мен барлығын сөйлесіп, барлығын мен саған дәлелдеп бере аламын деп айтқан болатынмын. Бір жан жақсы деді. Және де бір жаннан кешірім сұраймын, осы жерде осы тақырыптың барлығын шығарғаным үшін де кешірім сұраймын. Не үшін кешірім сұрайсың сен? Егерде мен былай айтайыншы, қазір тұра тұршы, мен мына жерде шөнеден наразы болып тұрмын. Неге? Біржан, саған айтып тұрмын, сен өзіңе сенімді емессің ба, білмеймін, сен всегда айтасың, жігіт деген осылай осылай. Сен қарамау керексің ондайдан бірінші рет. Сен екіншіден не үшін жылау жүрсің, мысалға сен қазір, как будто бар ғой, бір күйің сияқты, білмеймін, кеп бағана асхана барып жылау атсың, ойбай маған обидно. Не үшін обидно, не үшін кешірім сұрайсың сен? Болмаған нәрсе үшін. Және де Айбекке болмайтын нәрсені шығарады да өстіп, соны абырой көре ма? Ол осы жерде жоқ, мен оны жаманнағым келіп тұрған жоқ. Бірақ ода да мысалы қандай ми болу керек осы нәрсені айтатын. Және де саған сен болмайтын біреу айтты деп соған сене бересің ба не? Айбектің өзі айтқан болатын, анам мені жақсы көреді деп. Сыртта сөйлесіп жүр ғой енді, сол сөйлесіп жүргеннен кейін звондап тұрмайсың ба? Сен бізбен сөйлескенде аяулым, жанымызда болдың ба? Жоқ, мен араларында болған жоқпын, бірақ естідім. Бар нәрсені айтып отырмын мен. Еділден сұра, Еділ жанымызда жүреді ғой. Еділ жанымызда жүреді, Еділден сұра. Еділ айтсыншы бұл жағын. Иә, негізі мынандай жағдай ғой, негізі Айбек деген білесіңдер ғой, шынармен де былай ол қоқабайдың қоқабайы ғой, былай айтқан. Сәлем, Айбек көріп тұрсың ба? Иә. Негізі Айбекпен былай дос ретінде ғана араласады ғой. Аяулым, сен фактың жоқ, көгілдір экранға шығармай немене айтып отырсың сен? Сонда біреудің сөзіне естідім деп, менде ақиқат бар. Несі ақиқат? Шығар онда экранға. Мен де аяулым. Мен тоқташы, жоқ, мен бар нәрсені айтып отырма. Енді айтып отыр ғой. Жоқ, енді Біржан. Ой, шықса да айтып отыр ғой, звондайды деп. Звондайды деп айтып отыр. Значит, сөйлеседі сыртта. Аяулым, дәлел. Қайда дәлел? Сенің сөзің сөз емес, бұл жерде дәлел болмаса, не затына? Дәлелді көресіңдер, алдағы уақытта көресіңдер. Қазір көрсет, бізге қазір керек. Аяулым, мен саған жауап берейін, шай мына жерде. Не микрофонын айғайлап отырсың ғой, мен мына жерде отырған барлықтарыңа мен дәлелдеуге міндетті емеспін. Мен дәлелдеймін, бір жанның өзіне дәлелдеймін, болды. Мен мына жерде отырып барлықтарыңа дәлелдеуге мен міндетті емеспін. Дәлелде дұрыс, бірақ мен сыртта бір жанның өзімен жеке сөйлесіп, мен ары қарай бір жанға өзімнің алдында ақ екенімді дәлелдеп аламын. Ал мына жерге мен сендердің алдарында дәлелдеуге мен сен енді қашан по жизни дәлелдеу жүресің ба, мысалы бір жан саған сенбейді. Жоқ, осы жолы мен бір жанға дәлелдеймін. Ары қарай да, ары қарай. Ол сену керек, доверие деген болу керек қой мысалға. Доверие болу керек, мен түсінемін. Не үшін кешірім сұрасың, сен мысалы қарашы, Айбек сенің артынан жүгіріп жүр дейікші, жарайды, саған ғашық болып. Сен кінәлі емессің оған.
Мен өз ойымды қоссам бола ма? Біржанға сенбейді деп жатыр ғой, сағанда дастан ешкім сенбейді деші. Е, аяулым сен айтып отырсың ғой, естігенімді айтып отырмын депші, мен көргенімді айтайыншы. Сен дастан қызықсыңдар екеуің, неқтан білмеймін, қандай періште болсыңдар түсінбедім ше. Сен өзің бір қыздың қолын ұстап, екіншісіне сезім білдіретін адамдардың қатарындасың ғой. Неге дастан сен кімге, Анельге бүйтіп, ой сен дұрыс емес, Біржан сен өзіңе уверен емессің ба деген сияқты. Уверенсіз еместі сен көрсеттің ғой осы жерде. Сен мына жерде бар ғой, вообще екі түрлі жағдай болып отыр. Мысалға мен мынақта кешірім сұрап жатқан жоқпын. Маған сенесіңдер ма, сенбейсің ма, бәрібір да біріншіденші. Және мен сендерден екінші кешірім сұрамаймын, сендер сенгендер маған қажет емес. Мысалға мен жылап жүрген жоқпын андай ұқсап, мені обидно болып қалды деп. Жоқ, ол теманың бәрін өзің бастап қазір мына жақта не айтып тұр, не қойғанын білмей отырсың ғой. Мен по факту айтып отырмын, не болып жатқан нәрсені. Өзі де потом шешіп аласыңдар, мен де өз ойымды айта кетсем. Біржан қош келдің. Аяулым, жалпы саған бір ағалық кеңесімді айтайыншы. Жалпы 18 жаста өсек тасығанша одан да сабағыңды оқисың ау. Және де мен бұл мәселеде бұл барлық Айбекті кінәлап жатыр ғой, бірақ та мен бұл жерде толық Айбек кінәлі деп ойламаймын. Жай ғана Анеля ренжіме, бірақ та на чужом несчастье счастье не построишь деген бар ғой. Жалпы сол алдыңа келіп жатқан сияқты. Және де менің ойымша, жеке ойымша, сен скучный қыз болғандықтан Біржан с тобой не весело, сенімен қызық емес та, ол қаз бір сылтауратып Айбекті айтып сенімен ара қатынас тоқтатқысы келіп жатқан сияқты. Өйткені мәселе сенде, сен кішкене андай тірілмейсің да, бір андай вообще с тобой скучно. Yeah. Сол соны мәселе деп ойламайсың ба сен, скучныйлығың осы ара қатынас тоқтап жатқанына? Айбектің ситуациясымен, зато сен Біржанның саған деген сезімін проверила, потому что бұл сылтау. Біріншіден сен жаңа айттың, авиарежим бір нәрсе болды дедің, иә. Анель саған хабарласқанда сен отклон бастың, ты не принимаешь звонки. Бірақ екіншіден прямой эфирде постоянно отырасың, және де Жаңылхан туралы сұрақ қойған кезде сен күліп отырасың. Вот знак, значит сен Жаңылхан қайтадан оралғың келе ма, немесе саған екеуі де керек емес, бір Анельге точно сенде нен жоқ, талпынысың жоқ, бірақ вообще сарапшы болып келгеніне өкініп қалма, не болып қалды? Или Жаңылханға оралғың келе ма, бірақ Жаңылхан білмеймін саған орала ма осыдан кейін, осы ситуациядан кейін? Балназым, бұл жерде ше Біржан мен Жаңылханның Анельге құрған, мен айтайыншы, жауап берсін. Ең болмағанда соңғы екі сұраққа, иә? Иә, жаңа қатысушылардың бәрі, жаңа пікірлер бәрі орында, енді талқыланып жатыр. Бұл негізі ортаға шыққан негізі өзім қаламаған, бүгін басқа әңгіме айтайын деп келген, бірақ екі күн Алматыда болмағаннан кейін басқа қалада болдым. Және де мен ұйықтау режимімді бұзбау үшін мен телефонды алмаймын да. И сол үшін қазір Анельді сыртқа сіздің рұқсаттарыңызбен алып кетіп сөйлессем бола ма? Ұйықтау режимі деген енді былай деп тұр ғой, бізде рейстің алдында 8 сағаттық, иә, есімнен шығып кетпесе, кәдімгідей демалыс болу керек. Ол кезде біз үйден шыға алмаймыз, жатып демалу керек әр бортсерік. Соны айтып тұр ғой енді. Өйткені сутка, жаңағы тәуліктің әртүрлі уақытында ұшады, өте қиын негізі, ол жағын түсінемін. Енді сұранып жатсың ба екі ара өзіміз сөйлесіп қайтайық деп? Сіздердің рұқсаттарыңызбен эфирден алып кетіп студиядан сөйлессем ба деп. Иә, мына жерде енді сіздердің мәселелеріңіз қатысушылардың арасында талқыланып кетіп жатқан сияқты, бірақ екеуіңіз осыны нақты отырып талқыламаған сияқтысыздар. Енді әрбір айтқан пікірлердің дегенмен бір мәні бар, барлығына құлақ астыңыздар деген ойдамын. Барып өздеріңіз сырласу кафесінде отырып осы мәселені талқылап алыңыздар, содан кейін бізге шешімін айтарсыздар, иә? Жақсы. Бара қойыңыздар. Woo!